Алашқа. Көк майса бетегелі жерің қайда? Күмістей толқындаған көлің қайда? Ың-жың боп жер қайысқан төрт түлікпен жөңкіліп көшіп қонған елің қайда? Көтерген ақ киізге ханың қайда? Қиғаш қас бидай өңді ханым қайда? Түнерген сыртқа айбынды іргең бүтін, бір кезде басқа қонған бағың қайда? Қақ жарған қара қылды биің қайда? Ақ орда би түсетін үйің қайда? Салтанат Сарыарқада құрған қазақ, толықсып жүрген кеше күнің қайда? Шаң жұтқан теке жәуміт атың қайда? Қалдырмас жауға тастап жақын қайда? Ұшқырат түзу мылтық болат найза киінген көк дулыға батыр қайда? Қамығып қанға толған жүрек қайда? Бұрқ еткен бір ауыздан тілек қайда? Жаяуға, жалаңашқа киім болып, қарасқан нашарыңа көмек қайда? Бермейтін ел намысын ерің қайда? Сүйенер қысылғанда белің қайда? Өйткені айтқан екі болмайтұғын асыл зат артық туған бегің қайда? Шалдырмас топтан тура шешен қайда? Ұлықпен ел бастаған көсем қайда? Қазағым, қазақшылық қалпыңменен даңғыл жол сайрап жатқан көшең қайда? Кемеңгер, дұғалауыз кәрі қайда? Дертіңе шипа болар дәрі қайда? Масайрап кімге сеніп қарасасың, жауап бер, осылардың бәрі қайда? Жауап сол. Еткен дәурен қайта келмес, қаншама өксігенмен тағдыр көнбес. Бұл күнгі қарашыл қарт, парашыл би, өткендер келгенмен де орын бермес. Сөйткенмен қазақ көшін оңға бастап, жүруді өздігінен тағы білмес. Мейлің көн, мейлің жыла соңғыларға, қайтсын ай, қамықтау деп көзін ілмес. Ішкен мас, жеген тоқтың заманы бұл, ашыққан, ашынғаның түкке жүрмес. Мал құмар малдың қолы деген ақын, кім қақса жемтігінен соған күндес. Алашым, айтқанды алсаң без бұлардан, еш нәрсе тәуіп бермес, білген кермес. Қой бағып қасқыр қашан опа қылған, көре бер өз бетіңмен күніңді өлмес. Қайраған қолдан келмес іске әуре боп, қорлыққа тілімді алсаң болма кездес. Міржақып Дулатұлы. Кешегі қара күндерде, жұлдызсыз айсыз түндерде, жол таба алмай сенделіп, адасып алаш жүргенде, бұл күнгі көп көсемдер, сұраймын, сонда қайда едің? Ақыл таппай дағдарып, жанашыр таппай сандалып, барарың қайда біле алмай жүрген бір күнде сан қарып, есепсіз көп шешендер, жөніңді айтшы, қайда едің? Сарыарқа сайран жерлерім, Көкорай шалғын көлдерім, бәрін жауға алдырып, асқар тау биік белдерім, қысылып қазақ тұрғанда данышпандар қайда едің? Атадан бала айырылып, қанаты сынып қайрылып, қасірет толып жүрекке тұрған бір кезде қайғырып, толып жатқан қамқорлар елде жоқ едің, қайда едің? Құландай үркіп елдерің, қалдырып мекен жерлерін, жаяу жалпы жалаңаш қатын бала ерлерің, аштықтан қырғын тапқанда сыпыра жомарт қайда едің? Кедейдің сорын қайнатып, майданға жасын айдатып, тіл жоқ, көз жоқ, басшы жоқ, өлімге басын байлатып, жіберерде жаным-ау, жанашыр жақын, қайда едің? Енді бүгін кім жаман? Данышпан емес, кім надан? Қамқор емес, кім жауыз, жомарт емес, кім сараң? Көсем емес, кім жалтақ? Шешен емес, жоқ адам. Бәрі білгіш, бәрі дер. Жеткіздің, Алла тағалам. Міржақып Дулатұлы.